Alo baba. Alo. Assalamualaikum, kaysın? Nasıl? Gittin mi aeroportka? Ya, getirdim. Aa. Baba, ben seni jaksı görüm. Rahmet. Ben de seni jaksı görüm. Bəsi? Boldı. Müne, menin akemnin jawabı osunday. Negizi üyrenişik emes, e? Әсіресе қазақи менталитетте бір-бірімізді жақсы көретінімізді сөзбен емес, іспен жеткізгіміз келеді. Мысалы, қарағандылық мына жігіт секілді. Әкесінің де жауабын жанарынан тамған ыстық жасы жеткізіп тұрғандай. Негізі бізде әкелер көп сөйлей бермейді ғой. WhatsApp-тан күніне бір рет қана жазады. Оның өзінде тек бір мәтін күнде қайталанады. Чай поставьте, чай поставьте. Пап, купите хлеб и масло подсолнечное. Чай поставьте, чай поставьте, чай поставьте. Жизама, айтыңдаршы. Әкеңізбен бірге тұрасыз ба? Иә. Жоқ, қазіргі таңда ата-анамсыз жалғыз өзім тұрып жатырмын. Иә. Жоқ. Ол кісі қайда? Атырауда тұрады. Жоқ. Жоқ. Аха. Ол кісі қайда? Ауылда. Аха. Әкеңізбен күніне неше рет хабарласасыз? Күніне бір рет, солай қалымызды сұрастырып қоямыз. Күнде? Енді иногда күнде емес. Екі-үш күнде бір. Күнделікті почти? Үш-төрт рет хабарлаймын. Бір күнде? Иә. Әкеңіз сізді кімде еркелетеді? Барлығын айтып шығайын ба? Иә. Енді ботамнан бастап барлығын айта береді. Ботам, ботақаным деп. Саканяк. Диляко. Оны айта алмаймын мен. Еркелетеді ғой. Иә. Айтшы. Айта алмаймын, брат. Сынок, бот. Арғавай ботам дейді, күнім, айым, тағы да басқа. Әкем менің ақылдым, оқымыстым, түсінігім мол, ең жақын адамым деп еркелететін. Өкінішке орай ол кісі дүниеден озды, бірақ мен анамнан көрі әкемді қатты жақсы көретінмін. Ол кісіні бүкіл ауыл алтын адам деп айтатын. Сол үшін ол кісінің орны маған ерекше, әлі күнге дейін мен жүрегімде, есімде, 10 жылдан асса да, мен үшін өмірдегі ең қымбат жан. Негізі әке мен қыз бала арасындағы махаббат ерекше болады ғой, ә? Соңғы кезде эстрада жұлдызы Нұрболат Абдуллин өз парақшасына қыздармен түскен фотоларын жүктеп, жұртшылықтың сүйіспеншілігіне бөленіп жүргенін бәріңіз байқаған боларсыздар. Жақсы әке болу тек ақша табу емес, қасында болу. Жақсы болайық деген мәтінде жазылған посттың астында түрлі пікірлер өріп жүр. Әншінің өзге әріптестері сүйсінген смайл белгілерін қалдырса, белгілі әзілкеш Қайрат Әділгерей ертең кетеді ғой, қыз қонақ деген пікір қалдырған. Ал енді бірі, қыз баланы анасы жуындырғаны дұрыс, әкесі суға түсірген не істеп, арасында шамданғандар да кездесті. Расында мұндай әрекетке психолог маманның пікірі қандай екен? Душта негізі әке өзінің қызын белгілі бір жасқа шейін шомылдыра алады. Үш жасқа шейін қателеспесе шомылдыра алады. Ары қарата оның мамасы шомылдыру керек. Өйткені қазіргі жыныстық тәрбие деген мәселе өте орын алып жатыр. Сол секілді аналар ер балдарды да солай шомылдыра алады? Аналар ер балдарын үш жастан бастап шомылдыра алмайды. Ол немесе әкесі, немесе баланы өзі үйрету керек шомылдыруға. Бұрынғы кезде қазақ қоғамындағы әкелер баланың өміріне қатты араласпайтын, түзде жүретін және де тек анасының тәрбиесінде болып өскен балалар деп көбінесе сөйтіп саналды. Ал қазіргі кезде менімше бұл үрдіс өзгеріп жатыр. Негізі қазір әкелер отбасыда баланың тәрбиесіне өте көп мән беріп жатыр. Және бұл менің ойымша өте жақсы үрдіс. Нұрбуллиннің әріптесі, төрт баланың әкесі Қайрат Нұртас та өз балаларының тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетінін әлеуметтік желіде жеткізіп жүр. Мектепке барып, ондағы тәрбиені тек мұғалімдерге жүктеп қана қоймай, өз алаңдаушылығыңызды білдіргеніңіз құптарлығыз. Бірақ әкелердің арасында мұндайлары да бар ғой. Балам, осы тұрғанда шешең жиналысынан кел, сен не, мектепте төлеушісің бе не?
Әрине, әзіл ғой. Әйтпесе ешкім өзінің де өзгенің де баласына жамандық тілемейтіні анық. Әкеңіз қатал кісі ме? Жоқ, қатал емес. Жоқ. Иә. Елу де ел. Әкемнің қаталдығы бар, бірақ та барлығы өз орнымен. Біз үйде негізінде ыңғай қыздарға нақпыз. Сондықтан бізге қатал қарамайды. Дей ұрса ма? Жоқ, дей ұрыспайды. Мен үйдің кенжесімін. Ой, вообще ұрыспайды. Мен үйде ең кенжесімін ғой. Маған ештеңе демейді. Настроениясына қарай. Егер де шаршаса, кішкене ұрысып қалуы мүмкін, бірақ қатты емес. Көп ұрыспайды, көп сөйлемейді. Аха. Қаншалықты жиі көп ұрысады? Жиі ғой. Нет, ну, по обстоятельствам, если накосячишь, ругает. Если не косячишь, не ругает. Әкеңнен таяқ жеген кезің болды ма? Болды. Это бір жыл бұрын. Білмеймін, ұмытып қалғансыз. Болған жоқ қой. Жоқ. Иә, талай ұрды ғой кезінде. Қандай себеппен таяқ жейсің? Жоқ, көшеге шығып кете бересің. Айтпай. Нет, не было такого. Әке балаға сыншы демекші, керек кезінде сырлас, кейде дос, кейде қатал да болғаны дұрыс ау. Әйтпесе дәл мынадай жағдай орын алуы мүмкін. Алекос, әкеңе айтам ғой сен. Мына ұлы Алекос қой деймін мен саған. Шешең айт, жаныңды шығартам қазір. Айтсаң айтар, мен сенше мамаға айтып берем. Баяғыда әке дегенге шындап та біз қорқатынбыз, иә? Ал кейін өскен кезде қарасам, ойлаймын, әкем менің тіптен балажан, ешкімге ұрыспайтын, баланы жақсы көретін сондай адам екен. Қараңызшы, сол сияқты біздің аналарымыз әкелерімізді бізге әдемі ойнатқанда, сол арқылы өзінің жұмысын жеңілдеткен. Бұл үлкен даналық. Әйт, тәйт деген нәрселерді білу керек бала. Өйткені өмір тек қана мейірімнен тұрмайды ғой. Егер саған білмейсің де, қазір келе жатып қай жерде шұңқыр барын білмейсің де. Білетін бәрін біліп тұратын болсаң, мүмкін жаңағы, бірақ қыз балаға қатты әкесі ешқашанда қол көтермеген біздің қазақта. Ал ер азамат, әрине, ер азаматтың тәрбиесінде ана атана бірге қосарлана жұмыс жасау керек жан жақты. Әрине, оның кішкене қатаңдық таныту, оның өмірде үлкен өмірге дайындықты әкесі көмектесу керек. Әзілің жараса атаңмен ойна деуші еді ғой біздің қазақта. Алайда өз әкесімен де әзілі жарасып жүргендер бар арамызда. Басында бұл жігіттің әкесіне жасап жүрген қылықтарын көріп, әкесі ренжіп ашуланбай ма екен деп біраз таңданғаным рас. Алайда Нұргелдінің әкесі де әзілге бір табан жақын екенін байқап, көңілім орнына түсті. The Bluetooth device is connected successfully. Ағамыздың үш бірдей баласымен бірге түсірген мына тренді TikTok желісінде 130 миллионнан астам қаралым, 85 мың пікір жинаған. Көкем трендте. Әрине, әзілдің жөнін шегін білсе, онда мұнда тұрған әбестік жоқ секілді. Ал мындай сый құрметін күнде жасап тұрса, онда тіпті күнде пранк түсіруге келісуге болады. Бірақ мен пранк түсіргеннен гөрі осылай өнерге, спортқа баулып жатса, сол ұтымдырақ дер едім.
айналайын жан балам, айналайын ән балам. Жүрегімсің тыңдаған, қыранымсың самғаған. Жұлдызым боп жанар е, әке жолын шалғаған. Жұлдызым боп жанар е, әке жолын шалғаған. Бала үшін ана махаббат, қамқорлық, жылылық, жайлылық болса, әке сыртқы әлемді таныстырушы, өмірде өз жолын табуға көмектесуші, абыройлы үлгі тұтатын тұлға. Баланың дамуы үшін екеуінің де тәрбиесі ауадай қажет. Бүгінде қазақ қоғамында әкесіз өсіп жатқан балалар аз емес. Түрлі тағдыр, түрлі жағдайға байланысты әкесінен алыс өсіп жатқан балалардың өмірінде әкенің рөлін кім алмастырады? Егер де мысалға белгілі бір себептермен ажырасып, немесе әкелерінен айырылған адамдар, отбасылар болса, ол кезде жаңағы әкенің тәрбиесін басқа бір маңызды ер адам орын алады. Мысалға баланы спорт, түрлі спорттық секцияларға берсең, жаңағы маңызды рөлді тренері атқарады жаңағы баланың тәрбиесінде, ұл баланың тәрбиесінде. Немесе атасы, жаңа қыз баланың бір інісі болу мүмкін. Дамыған соның ішінде жапон халқында наставник деген бар. Наставничество. Мысалға, өзіне ұстаз, өмірлік ұстаз іздейді. Ата-анасынан көп нәрсе ала алмаса, өмірде мектепте бір нәрселер ала алмай атса, өсе келе өзіне өмірлік ұстаз іздей бастайды. Әрине, әкесіз қалғанына баланың еш кінәсі жоқ. Және әрбір үлкен адам баласының толық отбасында өскенін қалайды. Алайда, толық емес отбасынан шыққан балалар әлжуас болады дегенде қате түсінік. Мәселен, Анджелина Джоли, Леонардо Ди Каприо, Кристина Агилера сынды әлемді өнермен мойындатқан жұлдыздар, АКШ-тың экс-президенті Барак Обама да әкесіз өскен. Оларды қалай әлжуас дей аласың? Әрине, жұмыстан шаршап келгенде есік алдында ол қызыңның көзінен бақыт нұры шашырап күтіп алып тұрса, одан асқан бақыт жоғал сірі. Осылай алғыс білдіріп жатса, тіпті керемет. Дәл қазір сол әкеңе звондап, әкеңе деген алғысыңды жақсы көретін жеткізе аласың ба? А, жоқ, ол кісі қазір жолда ғой, көтермейді. Таразға кетіп қалған. Алло, папа? Алло, шындар. Папа, рахмет, то, что ты меня таким воспитал. Я благодарен тебе за все. Чай просто? Алғыс айтқым келеді. Махаббатым ашылады. Алғыс за то, что ты меня так воспитал. Достойным человеком. Я тебя люблю, короче. А? Я тебя люблю, короче. А что случилось? Чай, ты? Что ты? Ақша керек емес. Мен ақша жоқ деп біліп отырмын. Ладно, давай. Алло, пап. Алло. Пап, мен сізді жақсы көремін ғой. Көп-көп рахмет сізге. Жақсы көремін сені, қызым. Әкең жақсы көресің бе? Әрине, конечно. Дәл қазір сол әкеңе хабарласып, жақсы көретініңді және алғысыңды айта аласың ба? Айта аламын. Әке? Ау. Мен сізді жақсы көрем. Мен. Сен айтайын деген ғой. Папа, өте рахмет. Мені өсіріп, тәрбиелеп, осы күшті қыз болып өсіп жүрмін сен арқаңда. Көп-көп рахмет, мама әкелерің. Әкең жақсы көресің ба? Қатты жақсы көрем. Өзінен де. Жақсың болады. Папа деп тұр менде. Жұмыста ғой деймін, өшіре салды. Жұмыста шығар? Жұмыс барған жоқ. Алло, папа. Ол сәлем, қалың қалай? Привет, пап, қалың қалай? Мен сені жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем. Жұмыстасың ба? Қалдарың қалай? Жақсы жұмыста жүрмін бе? Ағын аяғымда ауырды болған. Я, жарайды, пап, мен саған потом звондаймын, я? Жарайды, жарайды. Бұның жаңыңызды сол, бетіне сүйдім. Я, мен де сүйдім.
поэтому 3-4 раза и звоню. Занят, видать, сейчас. Ага. Я очень сильно тебя люблю, спасибо, что ты у меня есть. Ну, хотя ты не ответил. Да, хотя не ответил. Сіздер қазір әкеңізге хабарласа аласыз ба? Жоқ, ну, с 3 лет не знаю, где он. С 3? Да. Бір сәлем жолдай алмайсыз ба әкеңізге? Конечно, передаю привет, если вдруг увидит Махметов Тулеген. Хотел бы с вами познакомиться. Правда, все никак не доходит руки найти контакт. Конечно, была бы рада познакомиться. Очень много случаев в интернете, когда взрослые дети ищут своих родителей. Вот хочу познакомиться, узнать, кто этот человек. Спасибо. У меня есть благодарность за то, что у меня есть жизнь. Без этого человека не было бы меня. Бар жақсылықтың бастауы адал көңілден шыққан алғаусыз ыстық тілектерде. Алғыста, ризашылықта жататыны даусыз шындық. Қазақ, жақсы сөз жан семіртеді дейді ғой. Өз ұл қызынан жылы сөз естіген әкелер дәл қазір мынадай көңілге де жүрген шығар. Асқар тауларымыз аласармасын. Аман болыңыздар!